Tamam, сұрақ бар. Айтыңыз. Әйелдің мәселесі де, мен кейбір сондай бір әйелдер бар, ауызашар бергісі келеді. Бір ресторан, кафеге дейді. Осы мәселе шариғат бойынша қалай болады? Рұқсатсыз шығу мәселесі. Әйелдер мәселесі де, ерлер жоқ, өздері де. Бұл халал дейді, ниеті халал басқа деп жатыр ғой енді. Машалла. Бұл әдемі сұрақ бәрімізге керек, тиісті нәрсе. Себебі біздер көбінде шариғаттың өзімізге тиісті нәрселер сұраймыз, әйелдерімізге тиісті қатысты нәрселер сұрамаймыз. Сондықтан ең қияметте біздің ұсталатын қияметте ұсталып қалатын нәрсеміз әйел жағынан кемшілік болғасын, біз оның дұрыс тәрбиесіне мән бермегесін, ол ертең қияметте өзімізге қиын болады. Алла субхану ва тағала Құран аятта айтады: "Ку анфусакум ва ахликум нара" дейді. Өзіңді тағы жанұяңды тұзақтан құтқар дейді. Тұзақтан құтқару қандай? Оның шариғат хақсын беру. Құран аятта Алла субхану ва тағала әйелге қатысты не қыл дейді? "Вақарна фи буютикунна" дейді. Әйелдерге үйде отырыңдар дейді. Қараңыз, үйде отырың дейді. Әйел адам тұрмысқа шықпастан бұрын оның тәрбиесі әкесінің мойнында. Қашан неке қиылды, тұрмысқа шықты, әкесінің хақысы айырылады. Әкесі дым айта алмайды енді. Әкесі өз иесіне тапсырды оны. Өз, яғни мутакаллиф тәрбиесін кім мойнына алды енді тәрбиесін? Күйеу мойнына алды. Әкесі егер енді араласса, күнәһар болады. Әкесі ешқандай хақы жоқ оған енді сөйлеуге. Күйеуі әкеңе қарсы шық десе, әкесі бірдем айтса, ол күйеуі бірдем айтса, ол әкесін тыңдаса, қияметте сол әйел жауап береді. Күйеуін тыңдамай, әкесін тыңдайтын болса, ол қияметте жауап береді. Әкенің хақысы болды енді. Қашан күйеуге дейін, шыққанға дейін тәрбие береді. Болды, уже күйеуге шыққанға ешқандай хақысы жоқ оның. Егер бір неме айтып араласатын болса, егер дұрыс шариғи нәрсені айтып та болса, ол ертең қияметте күнәһар болады. Кім, әкесі де, шешесі де. Ол уже өз иесіне барды. Ол күйеу мойнына алды енді. Ол араласуға болмайды. Сондықтан бізде мына Фатауа деген кітапта Молана Абдул-Хай Лакнауи рахималла Ханафи мазхабының ұлы бір ғұламаларының бірі. Мухаддис, фақих, үлкен мужтахидтердің бірі. Молана Абдул-Хай Лакнауи Фатауа Лакнауиді былай деп айтады. Сұрақ қояды: "Хал яджузу лиз-зауж ан ядриба имратаху фи хаслатин мин ал-хисал" дейді. Әйел адамды дейді, ұруға бола ма деген сұрақты қояды да. Ұруға болатын болса, қандай жағдайда ұруға бола шариғат бойынша дейді да. Жаңа имам Лакнауи рахималла бір 4 себепті айтады. "Наам қалу яджузу лаху ан ядрибаха фи арбаати умурин ва ма фи маънаха" дейді. Ұруға болады дейді, бірақ 4 себеппен ұруға болады дейді. Бірінші, ахадуха ала тарки зина лиз-зауж дейді. Өзін боянуды, яғни күйеуінің алдында боянбаса, өзін жаңағындай әдемілеп боянбайтын болса, күйеу айтса да мән бермесе, оны тәрбие ретінде ұрасың. Жақсы екен енді. Боянып кел, әдемі бол, көзіңді боя, басқаны боя десің, тыңдамаса не істейсің? Екінші, васаниха ала адам ижабати иля daa иля фалаши ва ятahiratu min al-hayd wa an-nifas. Оны егер төсекке шақыратын болсаң, хақыңды сұрасаң, төсек хақыңды ол бермейтін болса, ол хайзда болмаса, нифаста болмаса, тек мен шаршап тұрмын, жаңағындай су жоқ, жаңағындай ғұсыл қиыну, жаңағындай условия жоқ десе, не істейсің? وثالثها على خروجها من منزله بغير إذنه. Үшінші, үйден рұқсатсыз шықса, қараңыз, Молана Абдул-Хай Лакнауи рахималла айтады, егер әкесінің үйіне де рұқсатсыз барса, ол кафеге отырып, ауызашар мен әйелдер болып аузымызды ашамыз. Күйеуінің астында су шықты ма? Күйеуінің астына отырмайсың. Барып кафеде ауыз ашасың сен. Кім шариғат саған бұйырды ма? Әйелдермен барып кафеде ауыз ашты. Егер рұқсатсыз үйден шығатын болса, ала хуружиха мин манзилихи биғайри изниhi. Молана Абдул-Хай Лакнауи рахималла айтады, әкесінің үйі дейді, өз үйіне тиіп тұрса да дейді. Қараңыз, домдарда болады ондай, тиіп тұрады. Мысалы, 13-ші квартира әкесінің үйі, 14 өзінің үйі. Соған да рұқсатсыз шығып кіре алмайды. Күйеуінен рұқсат, күйеу жоқ болса да соғат. Телефонды көтермесе рұқсатсыз шықпайды. Дұрыс па?
бір жағдайда шығады рұқсатсыз әкесінің үйіне. Әкесі оның көмегіне мұқтаж болып тұр. Қызынан басқа адам жоқ оған көмектесетін. Сондай жағдайда иә, күйеуі рұқсат бермесе де шығады ондай жағдайда. Дұрыс па? Қазір онда айтамыз. Дұрыс па? Со Абдул Хайдак Нави рахмаллаху айтады. وقد سره بأن الخروج إلى مجلس العلم في زماننا لا يجوز لهن дейді. Қазіргі таңда әйел адамдар дейді, білім алуға да шығаруға рұқсат емес әйел адамдарды дейді. Білім алуға да әйел адамдарды шығармаң дейді. Міне. وقد سره بأن الخروج إلى مجلس العلم في زماننا لا يجوز لهن дейді. Оларға білімге де рұқсат бермең оларға дейді. Фитна заманы қазір. Дұрыс па? Мына заманда кафе емес. Дұрыс па? Білімге баруға рұқсат емес деп отыр. Сен кафе дейсің ба менде? اليوم على عدم جواز خروجهن شوابا كن أو عجائزة في الصلوات كلها дейді. Қазіргі таңда фатуа дейді. Жас болсын, кәрі, яғандай кемпір болсын, намаздарға да келуге болмайды дейді олар дейді. اليوم على عدم جواز خروجهن في الصلوات كلها дейді. 5 уақыт намазға оларды намазға да шығуға болмайды. Рұқсат берген жағдайда да күйеу күнәһар болады. Рұқсат берсе күйеу күнәһар болады ондай жерлерде. Кейбірде дейді адамды, Бұхариде келетін хадисте, әйелі мен бала шағасы адамды тұзаққа алып барады дейді. Қалай дейді? Адамнан шамасы келмейтін нәрсені сұрайды, тілейді. Күйеуі олар тыныш болсын, сөйлемесін деп, оларға жаңағы көнеді дейді олардың сұрауына дейді. Қалай? Міне, мен Ақтауға баратырмын, білмеймін, той бар, ана жерде бір садақа бар, мен сағат 11-да келем, әй бол, бар, тек тыныш болсаң болды. Ол адам ертең тұзаққа барады дейді. Қайда барды, қайда келді, сен ер емессің ба? Алла сенің мойныңа тапсырған жоқ па? Онда сен әйел бол, Алла ер болсын саған. Алла тағала бір дәрежені берді, ертең сұрайды. Ар-риджалу қауамун ала ниса. Бекерден бекер сені басшы қылып қоймады үйде. Сұрағы бар ертең.